Астанада командалық Азия Көкпар Лигасы өтті. Сайыс 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынын насихаттау мақсатында ұйымдастырылды. Додада 4 команда бақсынады. Көкпар ойынына тек спортшылар емес, сондай-ақ медиа саласының өкілдері де қатысты. Лига барысында асық ату, ләңгі тебу ұлттық ойындарынан да сайыс өтті. Көрермендер де бақсынасты. Қазақ ұлттық ойындарының халқымызға насихаттау мақсатында ұйымдастырылған. Лига осы қазір өздеріңіз білетіндей бүкіл әлемдік 5-ші көшпенділер ойынының қарсаңында осы бір үлкен халыққа, осы халықтың адамдарына бір той жасағымыз келеді. Қазір асық деген өте қатты дамып жатыр. Қарап отырсаңыздар, Азия чемпионаты өтіп жатыр. Оған деген Германия қызығушылық танытып жатыр, Венгриядан келіп жатыр. Былтыр Азия чемпионаты болды, оған 7-8 мемлекет, Индия, Үндістаннан да келді, мысалы қарап отырсаңыздар. Қырғызстан, Моңғолиядан келіп жатыр, Өзбекстаннан келіп жатыр. Қарап отырсаңыздар, көп. Жалпы асық деген қазір қарқынды даму үстінде.